Тікелей эфирде таң нұрасаз ақпараттық бағдарламасы арнамызға енді ғана қосылып жатқан көрермен болса, қайырлы таң тілейміз, қымбатты көрермен. Біздің қонақшай студиямызға келіп жайғасқан қонағымыз бар. Таныс болыңыздар. Шымкент медресе колледжінің оқытушысы Марепжан Ахмет мырза бізде қонақта. Студиямызға қош келдіңіз. Бүгін қасиетті жұма таңы, жұма мүбәрәк болсын. Әмин, баршаңызға. Енді студиямызды өзіңізді көргенімізге үлкен қуаныштымыз. Расында бүгінгі таң, бүгінгі берекелі күн сауаптардан жазға дегіміз келеді. Енді алғашқы сауалдарымыздың бірі болсын, бүгінде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында қандай жұмыстар жүргізілуде, қандай атқарылып жатқан істер бар? Әуелі, ассаламу алейкум, құрметті елшілік, құрметті студия жүргізушілері. На қасиетті жұма күні айтқаныңызда баршамыз үшін қасиетті де нұрлы берекелі болсын. Өйткені бұл күн күндердің ішіндегі ең қайырлысы, ең Алла Тағаланың мейірімі көп жауатын күн дейді пайғамбарымыз хадисінде. Сол себептен де бұл күнде қасиетті істер, ізгі істер, амалдар істеген жақсырақ болады. Енді сұрақтарыңызға келетін болсақ, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы күнімізде білесіздер жаңалықтарда да әртүрлі ақпараттарда да беріп жатыр. Қазір таңдағы елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасына байланысты мешіт, медреселер сол бағытта да діндегі еліміздің, халықтың, жастардың сана сезімін, рухани сауаттылығын арттыру мақсатында әртүрлі іс-шаралар өткізіп жатыр. Біреуі бір жерде, мысалы өзіміздің де медресе колледжімізде жақында 2016 жылы ашылған. Одан бөлек тағы да білесіздер, Алматыда жоғары Нұрбарак университеті бар, Ислам университеті. Соның дайындық курсы ретінде осы Шымкент қаламызда да сонда 6 айлық дайындық курсы ашылып жатыр. Одан да бөлек қаншама мүфти хазіретіміз Серікбай қажы, ол да қаншама мешіттердің ашылуында куә болып жатыр. Мұның барлығы еліміздің діни басқармамыздың осы халықтың діни сауаттылығын арттыру мақсатында істеп жатқан бір іс-шаралы болып табылады. Әрине бұнда өзінің бір мақсаты, бағдары, жолы бар. Ол да еліміздің саясатына сай халде елімізге рухани сауаттылықты түсіндіру, жеткізу. Енді сіздердің тараптарыңыздан айта өтіңізші, қазіргі жастар тәрбиесіне қаншалықты көңіл бөлініп жатыр? Біздің тараптан дегенде діни көзқарас ретінде, рухани көзқарас ретінде жастардың тәрбиесіне көңіл бөліп жатқаны өте бір. Аталмыш колледжде, яғни. Иә, біздің өзіміздің колледжде мысал айтады болсақ, бұл айтқанда медресе колледж, яғни рухани сауаттылықты беретін техникалық кәсіптік оқу орын. Сол себептен де бұл жерде оқыған жігіттер болсын, қыздар болсын, ислам, яғни ата дініміз болған, салт дәстүрімізге сай болған дініміз болған ислам дінін толық жетік меңгеріп шығып, ертең халыққа дұрыс үгіт насихат жүргізетін де бір имам хатип болып жетіседі. Ол үшін де әрине көп еңбек қылу керек, кітаптар оқиды, әртүрлі жаңағыдай тәрбие сағаттары өткізіледі, әртүрлі іс шаралар мешіттерге алып барып, мешіттегі халықпен, жамағатпен таныстырылады. Ертең бітіріп шыққан соң ол жерге жат бөтен болмау үшін алдын ала практикалар, тәжірибелер алып жүргізіледі. Балдарға көбірек жаңағыдай хадистер, Құрандағы аяттарды түсіндіріп, тәрбиелік мәні бар, ертең халыққа қызмет етуде басты мақсаты не? Халықтың қызметінен, көңілінен шығу екендігін түсіндіріп, қалған нәрселер, қосымша нәрселер, дүниелік нәрселер, үй жай басқа, олар қосымша болатын нәрселер, негізгі мақсат халыққа қызмет ету, елдің игілігі үшін, жақсылығы үшін соны түсіндіріп, барынша хадис аяттармен, күніміздегі мысалдармен салыстырып отырып түсіндіреміз, жеткіземіз. Енді отбасы және ұлттық құндылықтар дегеніміз не? Жалпы оларды тиісті деңгейінде насихаттай алып жүрміз бе? Осы турасында не дейсіз? Отбасы және ұлттық құндылықтар дегеніміз, білесіздер, отбасы қасиетті нәрсе. Неге? Өйткені тек қана екі жастың емес, қыз бен жігіттің емес, екі отбасының, екі әулеттің бір-бірімен қосарысып, бір-бірімен қосылып, жақсы бір мәміле жасау, өмірдік табиғаттың заңдылығы,
Алла Тағаланың бір қойған шариғаты, ислам шариғатына сай, халал некемен құру бұл қасиетті отбасы. Бұл отбасын насихаттауда күнімізде насихаттаудың біраз шолақтауы болса керек, үйткені қазақстанда есіп жатасыздар. Екінің бірі үйленеді, үйленген соң көп өтпей ажырасып жатады. Неге? Үйткені ол жерде қызға да, жігітке де үйде әке шешесі, ата анасы, көркем түрде отбасы болуға, дайындауға қазір, сонда бір көңіл бөлу шамал ақылда болып жатқан сияқты. Ол да бір енді уақыттың қазіргі заманның қажеттілігі ма, әлде бір сонда бір қиындығы ма, содан болса керек. Бірақ барынша ата аналарға, бағанағы үлкендерге айта бір кеңес ретінде, алтын сырға ретінде, барынша балдарды бағанағы келешекте ана болуға қызды, ұл баланды әке болуға тәрбиелі, салиқалы, жандай салмақты өзін ұстай алатындай, сонда бір тәрбиелеуге көңіл бөлсек жақсы болады екен. Әрине, отбасы өте бір қасиетті, өйткені құс ұяда көргенді қылады дейді. Бала ұяда нені көрсе, әкесінің не істеп жатқанын, анасы не істеп жатқанын көретін болса, соған қарай тәрбие алады. Оны мың жерден айтып істеме, істе деп айтса да, әкесі, анасы не істе соған қарайды. Соған қарай бағыт алады. Сол үшін әке шешелер де, ата-аналар да, жас отбасылар да құрғандар өздерін көркемдіктен тәрбиелеуге, діни, рухани сауаттылығымызды арттыруға, өйткені баланың рухани аштығы да болады. Оны да қамтамасыз етіп тұру керек. Әйтпесе, рухани аштықты, рухани мұқтаждықты үйде, отбасыда қамтамасыз етпесе, бала көшеден ала ма. Ал көшеде сенімді кісілер де бар, сенімсіздер де бар. Әрине. Сол үшін оның барлығын не істеу керек? Отбасыда жақсы бағдар беру керек. Түсінді жауап болды. Енді біреулер дінді дәстүрден, дәстүрді діннен бөліп қарап жататындығы бар. Сіз не дейсіз оған? Дінді дәстүрден, дәстүрді діннен бөлу әрине бұл дұрыс емес. Неге? Өйткені мына ислам шариғатымыз Алла Тағаланың біздерге адам баласы үшін, жалпы халық үшін, тек қана арабтар немесе басқалар үшін емес, бүкіл әлемдегі халықтар үшін жіберген дінінде исламның сонда бір негізгі құндылықтары бар, заңдылықтары бар. Мына ислам ілімдерінің негізі деген усулу фиқ деген заңдылықтарды үйрететін ілім бар. Сол жерде де ислам құндылықтарына, заңдылықтарына сай болу үшін де соған сай оның негізгі фундамент, негізгі жаңдай іргетастарынан тыс халықтардың әрқайсының өзінің салт дәстүрлері бар. Қазақтың салт дәстүрі бар, татардың, түріктің салт дәстүрі бар. Бірақ ол салт дәстүр қашан дінге жат болмайынша қабыл етіледі, алынады, оған сай амал етіледі. Сол үшін дінді дәстүрден немесе дәстүрді діннен бөліп шығаруға болмайды. Не үшін? Өйткені бұл адамзаттың бір қоғамда орны, өмір сүріп жатқан жері, таулы болсын, жанында жазықта болсын, орынға қарай өзгеріп жатқан салт дәстүрлер бұл. Барлығы бірдей емес. Әрбір халық, әрбір ұлт өзінің салт дәстүрімен құнды. Оны да сақтау керек. Және де діннің негізгі айтады ғой, салт дәстүрдің де озғаны бар, тозғаны бар деп. Сол озғанын алып тозғанын шариғатымызға, дінімізге сай мұсылман болғандықтан соған сай тәрбиелеген әлдеқайда жақсы болады. Бөліп жаруға болмайды, бұл ислам дінінде қате болып табылады. Тіпті кейбір үкімдер мысалы айта кетейік, бір мысал берейін. Атақты имам Шафии деген бір ғалым өткен. Қазіргі төрт мазхабтың, екінші мазхабтың, ол үлкен мазхабтардың бірі. Сол Бағдат қаласында өмір сүрген, сол жерде кітап жазған. Шариғатқа сай. Сосын Мысырға көш аударады, Мысырға барады, сөйтіп тұрады. Мысырға барса Мысыр халықты басқаша әдет. Ол жерге барып қайтадан басқа кітап жазады. Бұл не деген сөз? Уақыттан, заманнан, мекеннен мекенге, халықтан халыққа исламның бағана негізгі құндылықтарын сақтай отырып, қосымша үкімдер өзгеріп жатады. Сол үшін де ең жақсы бұл дініміз бен дәстүріміз бөлу мүмкін емес. Ол қайта бір-бірінен ұштастырып, бір-бірінен байланыстыруымыз керек. Ұтымды жауап бердіңіз. Енді Марибжан мырза, бүгінгі таңда бүгінгі жалпы тақырып ол мешіттің әдебі мен тәртібі. Расында көп адамдар осыны қаншалықты ұстанбай жатады, бей жай қарап жататын жандарымыз бар. Расында осы мешіттің әдебі мен тәртібі турасында не айтар едіңіз?
Әрине, мешіт мұсылман халқы үшін, мұсылман елі үшін, мұсылман жұртшылығы үшін қасиетті бір жер. Неге? Өйткені мешіт деген сөз араб тілінде мәсджид деген сөзден шығады, ол сәжде ететін орын деген жерді білдіреді. Мешіттің қасиеттілігі жайында Алла Тағала Құранда Хадж сүресінде былай деп бұйырады. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ Yani manası ne degen? Biz İbrahim'ge, yani İbrahim peygamber, peygamberlerden atası degen lakabı var. Solgan, sonunda bir ösiyet, emir verdik dedi. Biz İbrahim'ge canda mescittin, jerdin, ornun körsettik dedi. Және оны Аллаға серік қосудан, Аллаға әр түрлі бағанағы Аллаға жараспайтын сипаттардан пәктеу үшін, және оны мешітті тазалау үшін, ол жері келіп, тауаф етушілер, рүку, сәжде етуіне, намаз оқушылары тазалауды бұйырдық дейді. Бұл мешітті мақсат, білесіздер, Кааба, Меккедегі қасиетті Кааба, қажылықта сіздетін. Яғни алғашқы жер жүзіндегі мешіт сол жер болып табылады. Ол жерде де Ибрахим пайғамбарға тазалауды бұйырып жатыр. Біздің күнімізді, біздің елдерде, басқа елдердегі мешіттердің де барлығы сол Кабаның бір бөлімшесі, яғни бір филиалы, соған тікелей байланысты. Сол сөйттен де Кабаға қарап намаз оқимыз. Енді сол мешітті, Алла Тағала негізгі мешітті тазалауды бұйырып жатқан болса, біздерде де мешіттерде таза болу керек. Ұқыпты, барлығы өз орында болу керек. Ол бір болатын болса, екіншісі сол мешітке келуші адам да, бірінші өзінің ізгі ниетін, ықыласын дұрыстау керек. Не үшін бара жатқанын белгілеу керек. Мешітке барып, құлшылық етем. Өйткені Алланың қалауы болды. Мешітте оқыған намаздың 27 есе, 25 есе сауабы көп деп, сонда ниетпен бару керек. Ол мешітке оң аяқпен бастау керек. Неге? Өйткені пайғамбарымыздың хадисі бар. Кімде кім мешітке келе болса, оң аяқпен бастасын және Аллаһумма ифтахли абуаба рахметик. Аллаһым, маған рахмет есіктеріңді аш деп, несе көрі Алладан сұрау керек. Мешітте де бағанағы білесіздер, тек қана мешітте емес, қоғамымызда да жағымсыз иіс болып табылатын пияздың, сарымсақтың иістер бар. Ондай нәрсені шикі жеп бармау керек. Неге? Өйткені ана жерде мешіттің, жамағаттың мазасын қашырады ол иістер. Хош иістеніп, жақсы иістеніп, сөйтіп мешітке бару керек. Барынша алдыңғы саптан орын алу керек. Өйткені кейінгі келетіндерге ыңғайсыз болмау үшін, өте алмау үшін. Әрине, сондықтан да жұма таңында тек қана тазаланып, жақсы иіс суларының бәрін сеуіп, жұмаға барып, яғни бай мен кедей бір сапта намаз оқыса, бұл нұр үстіне нұр деп білеміз ғой. Енді бізге берілген уақытта өз мәресіне таяды, сондықтан да алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Енді біз көріп отырған оңтүстік жұртшылығы, яғни Түркістан облысының тұрғындары, сонымен қазақ еліне өзіңіздің таңғы тілегіңіз болсын. Бүгінгі қасиетті жұма күні баршамыз үшін қасиетті де берекелі болсын. Бұл жұма күнінде істеген құлшылықтарымыз, дұға тілектеріміз, жақсы ізгі амалдарымыз Алла Тағала қабыл етсін. Пайғамбарымыз айтқан сияқты, бұл жұма күнінде сонда бір қасиетті жасырын бір уақыт бар. Кім ол уақытқа тура келетін болса, дұғасы қабыл болады дейді. Сол дұға қабыл болған уақытқа баршамызды Алла Тағала сәйкестендіріп, дұғаларымыз қабыл болған ізгі жандардан қылсын. Баршаңызға жұма мүбәрәк болсын. Әмин айтқаныңыз келсін. Алғысымызды білдіреміз, осындай алтын уақытыңызды бөліп, түшімді ойыңызбен, пікіріңізбен бөліскеніңізге, осы дін жолындағы ісіңізге Аллах Тағаламыз береке берсін дегенімізге. Рахмет сіздерге де. Дәл осындай әдемі тілектермен бізде берілген уақыт әрине таяп қалды, сондықтан біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі аптада жүздескенше аман сау болыңыздар дейміз.